Мексикада тағы да адамдар жаппай жоғалып жатыр. Қырсық шалған Герера штатынан 15 тұрғыны ізім қайым жоқ болып кетті. Жүздеген қарулы адам Чилапа қаласына баса көктеп кіріп, шаһарды басып алған. Хабар ошарсыз кеткендердің туыстары, қой терісін жамылған шабуылшылар өздерін полиция қызметкеріміз деп таныстырғанын айтады. Сөйтіп қаладан шыққан кезде өздерімен бірге бірнеше адамды ала кеткен. Естеріңізде болса, былтыр Герера штатынан Игуала қаласында 40 студент істі жоғалып кеткен еді. Бұл оқиға бүкіл Мексика халқының наразылығын тудырды. Өңірдегі қылмыстық топтардың былығына төзе алмаған тұрғындар жаппай бас көтерген болатын.